Жәнібек ауданының 100 жылдығына орай дала қызықтары ұйымдастырылды. Ат бәйгесі даланы дүбірге бөлеп, жастар жамбату, теңгелу тәрізді ұлттық ойындарда сынға түсті. Сондай-ақ аудан орталығында көше мерекесі өткізіліп, ұлттық салт дәстүрлер көрмесі қойылды. Ауданда көшет ойын өткізу дәстүрге енуде. Бұған дейін мұндай мерекелер Иманов пен Мусин көшелерінде өтсе, бұл жолы Жеңіс көшесінің тұрғындары өнерлерін ортаға салды. Ақшаңқан киіз үйлер тігіп, салт дәстүрлерден көріністер қойды. Ұлттық ойындар ұйымдастырып, ән мен биден шашу шашты. Жәнібектің ауданымыздың 100 жылдығына және осы бүгінгі күні біздің осы Жеңіс көшесінің құрылғанына 35 жыл толуына орай біздер осы көшенің тұрғындары көшет ойын өткізгелі жатырмыз. Мейрамға ұлассын, ел тыныш болсын дейміз. 2 жыл, 3 жыл бойына мынау аурудан ел бас көтермеген ел бір серпіліп, ойларын жасын, тыныстары кеңіп, шаттық көрсін, қызық көрсін деген мейрамда отырмыз. Айтулы датаға орайластырылған мереке дала қызықтарымен айшықталды. Әсіресе бәйкедесе делебесі озатын жұрт тай жарысына көп жиналды. Оған Қамысты, Тау, Кегенкөйлі ауылдарымен қатар көршілес Бөкей ордасынан да шабандоздар арнайы келген болатын. Нәтижесінде Жәнібектік Талғат есімінің тұлпары бірінші келіп, бас жүлдені қанжығаға байлады. Құмай тазы, жүйрігат, ер серігатты тай жарысы және таз жарысынан аудандық турнир және жамбату мен теңгелуден жасөспірімдер мен жастар арасында жарыс оздырылды. Тазы жарысына келетін болсақ, ауданымызда алғашқы рет ұйымдастырылып отыр. Керемет міне жеті қазынаның бірі деп саналатын тазыларымыздың жарысын көріп, мына көктемгі шуақ күнінде халық далаға шығып бір жақсы сенбілік демалыс болды деп айтамыз. Ауданның 100 жылдық аясындағы шаралар ауылдық округтерде де жалғасатын болады. Рауан Дели, Әлшер Сұлтанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.